сәлеметсіздер ме сіздермен қазір стереометрияға тақырыбына байланысты мына бір есепті қарастыратын боламыз бізге мынадай а б да, а, да, а бір б бір с кубы берілген екен а, бірінші біз қазір а пунктін орындайық яғни а б бц с бір қырларының ортасы арқылы өтедің қима жазықтығын салайық а, олай болса ең бірінші мен берілген кубымды сал болайын берілген кубымызды салдық қазір бұның түсінмен қара түспен алайын сонымен ә, кубымыз берілген ал енді бұл кубтың көрінбейтін тұстарын мынадай үздік үздік сызықтармен саламыз ал енді олай болса белгілеп шығайық төбелерін белгілеп шығайық сонымен бұл а б с д а 1 б 1 с 1 және де д 1 ал енді келесі ә, бізге қандай дейді а б қырының ортасы онда оны қызыл түсті қолданайын яғни бұл бізде а б қырының ортасы екен ал енді келесі б 1 с бір қырының ортасы дейді міне мына бір қызыл нүктені қояйық келесі а д қырының ортасы ол бізде мына нүкте екен Сон, мен көріп отырғандарыңыздай енді бұны бір әріппен белгілеп бұны е деп белгілейік бұны f деп белгілеп қояйық ал бұны G деп белгілеп қояйық сонымен міне осы G, E, F осы үш нүкте арқылы өтетін қазір қимасын салуымыз керек екен а, мен ең бірінші е мен f ті бір бірімен қоса аламын неге өйткені олар бізде табан жазықтығында орналасқан ғой ал енді бұны қосқаннан кейін енді бұны біз тағы былай қарай созып жүрейік. келесі дц қырында соз жүреміз. міне дц қырында создық қазір мен бұны көрінетін қылайын сонымен міне көрінеді бұл енді келесі ef ті созып біз немен қиылыстыруымыз керек міне ef ті созамыз ef ті созып бц қырымен қиылыстырамыз яғни ол міне мына бір нүктеде қиылысады екен ал енді келесі осы қиылысқан нүктені мен ә, g нүктесімен қоса аламын өйткені олар бізде қандай б б бір с бір с деген жазықтықта орналасқандықтан ол екі нүктесін бір бірімен қоса берсек болады екен ал енді келесі ә, бізге не істеу керек Келесі енді бұны ары қарай созамыз және де с с бір қырында созамын сол кезде бұл бір нүкте шықты ғой осы нүктемен жаңағы ef тің созындысы DC қырының созындысымен мына біреуі нүктеде қиылысты ғой осы нүкте және бұл нүкте ол D, д бір с жазықтығында орналасқан сондықтан біз осы нүкте қоссақ болады екен Соны мен көріп отырғандарыңыздай біздегі міне кубтың қырының бойындағы ең негізгі нүктелеріміз шықты онда соларды белгілейік міне G бірінші нүктеміз екінші нүкте міне келесі нүкте мынау келесі нүктеміз міне мына нүкте және де мына нүкте екен ал енді осылардың барлығын бір бірімен қосайық осыларды бір бірімен қосқан кезде бізде не шығады екен былай қосайық келесі g ді одан кейін былай қосайық сонымен ә, міне көріп отырғандарыңыздай қимасын салдық ал енді келесі бізге істеу керек қадам ә, қимасын салып алдық ә, енді бізге не істе осы қимасын салғаннан кейін а бір бд жазықтығының арасындағы бұрышты табу керек екен Лай болса енді мен а бір бд жазықтығымды салып алайын Бұны былай алайық міне көріп отырғандарыңыздай осы жазықтығымыз шығады екен қазір мен бұны былай бұлай. міне енді осы екі жазықтықты салып алдық Өз енді осы екі жазықтықтың арасындағы біз нені табуымыз керек бұрышты табуымыз керек олай болса енді есептеуді бастайық енді міне бәрін салып алдық енді бізге не істеу керек қиылыс нүктесін көріп тұрсыздар мына нүктеде қиылысты ал енді келесі бізде тағы қай нүктеде қиылысты бұл а міне мына нүктеде қиылысты ал енді бізге осыны қосайық осы екі нүктені түзумен қосайық негізі ол үзік үзік болады бірақ енді біздің жағдайда көрініп тұру үшін мен оны тұтастай қылып сыза берейін жалпы бізде мына несі табан жазықтығында жатқан бд қосқан кезде ол бізде үзік үзік болады сонымен ә, міне ә, енді бәрін салып алдық енді бізге ізделінді бұрышымыз ә, мына бір бұрыш екен қазір мен одан да бұны өшіріп қайтадан сала себебі бұдан бізге мынандай боялып тұрғаннан гөрі боялмай тұрған дұрыс сияқты қазір а бір мен д ны қосайық ал енді б мен д ны мен қазір өзігізік үзік сызықтармен қосайынмі былай қосайық келесі бұл да бізде көрінбейді сонымен ә, міне қосылды ә, және де мына бір екі нүктені де қосайық бір бірімен яғни ә, қостық бұны Ә, енді келесі бізге не істеу керек бізге мына бір жазықтықпен жұмыс жасау керек енді а бір мен с бірді қосайық тура осылай енді а мен с ны қосайын ә, сонда көріп отырғандарыңыздай бізде не пайда болды так бұл бізде үзік үзік екен онда бұны үзік үзікпен былай белгілеп қояйын алдымызға елестеп тұру үшін былай ал келесі бұлар үзік емес міне былай көрініп тұратын тұстары сонымен міне бәрін салып алдық енді келесі көріп отырғандарыңыздай бұны мен бір нүктемен белгілеп қояйын бұны о нүктесі десек онда бұл нүктені о штрих нүктесі деп қояйын сонда осы о мен о штрихты мен бір бірімен қоса аламын неліктен өйткені олар бізде а а бір с бір с деген жазықтықта орналасқан сонымен бұл екі нүктені қостым сонымен көріп отырғандарыңыздай бұл екі нүктені қостық енді бұны L деп белгілейік мына нүктені келесі бізде қиылысқан тағы бір нүктеміз бар еді ғой ол қай нүкте еді а ол міне мына нүкте бұны s нүктесі деп белгілеп қояйын сонда біз қазір міне ls пен міне былай ls қиылысты o о бірмен яғни бұл қиылысу нүктесін тағы қандай әріппен белгілеп қояйық q әріппен белгілеп қояйық міне мына нүктеміз q нүктесі енді бізге табу керек бұрыш ол қандай бұрыш десеңіздер сонда екі жазықтықтың арасындағы бұрышымыз ол мына A1QO бұрышын табуымыз керек екен ғой міне A1QO бұрышын сұрап тұр немесе оны тапқыларыңыз келмесе A1QO дегеніміз ол мына o 1 q ә, бұны тағыда да созатын болсақ мына бір қырының ортасына түседі ғой ә, бұны қандай о екі штрих деп қояйық онда немесе міне о бір qю о екі штрих нүктесін ә, осы екі бұр ой о о бір ә, о бір q о екі штрих деген бұрышты табуымыз керек ал енді ә, бұны қимасын салып алдық енді бізге келесі не істеу керек келесі мен мына тұрған ә, а а бір с бір с деген жазықтықпен жұмыс жасаймын осы жазықтығымызды салып алайық қазір оны былай санай салайын бұны былай санаған кезде келесі былай келесі мында келесі мында болады міне бұны салдық бұл бізде сонда қандай нүкте болып тұр а ал бұл а бір келесі с бір ал бұл с ға тең болып тұр сонымен о штрих дегеніміз ә, о екі штрих дегеніміз бұл қандай нүкте бұл көріп отырғандарыңыздай ас диагоналіның тура ортасы яғни бұл міне о екі штрих нүктесі ә, және де көріп отырғандарыңыздай жалпы бізде қабырғаларының қырларының ортасы арқылы өтеді деген ғой сондықтан бізде жалпы есептеулерді жасасаңыздар бұлардың барлығы міне орталары арқылы өтетін болғандықтан ұзындықтары тең демек онда ә, мына тұрған е деп отырғанымыз б ның жартысына тең яғни ортасы онда сәйкесінше о бір дегеніміз онда ол а о, Ек, о екі штрихтың ортасына тең екен тура ортасында міне бұл о бір сонымен енді келесісі онда тура осылай мен қазір мына б бір мен д бірді қосайын онда бұл да G және мына бір нүктені белгілесек онда осы тұрған кесінді ол б бір д бірдің жартысына тең және бұл о нүктесі деп отырғанымыз диагоналіның жартысының жартысына тең яғни төрттен бір диагоналіне тең екен сонда бұны біз о нүктесімен белгілейік сонымен міне көріп отырғандарыңыздай бізге керек нүктелердің бәрін белгілеп алдық енді q деген нүкте ол қайдан шықты q деген нүкте ls пен ls пен о бір q дің қиылысы ғой және де осы q нүктесі бізде мына тұрған а бір о екі штрихтің бойында жатады а бір о екі штрихты қосатын болсақ міне q нүктесі осы жерде орналасқан және ол о бір о түзулерін қосқан кездегі мына а бір о екі штрихпен қиылысады сонда міне былай қоссаңыздар сонда мына нүктеміз бізде q нүктесі болып тұр ғой міне q нүктесі шықты қазір онда бұны былай мұнда белгілейік q нүктесі деп ал енді Ә, бізге табу керек а бір qo деген бұрыш міне мына бұрышты тапсақ онда біздің ізделінді бұрышымыз шығады себебі бізде мына көріп отырғандарыңыздай а бір д б дегеніміз теңбейлі бұрыш болғандықтан а бірден түскен биіктік ол мына о штрихқа түседі екен тура осылай бізде мына пайда болған алты бұрышымыз қандай болып тұр симметриялы болғандықтан онда бұл о нүктесінен түскен биіктігіміз ол мына о бір нүктесіне түсіп отыр яғни бұлар q нүктесіне қиылысып тұр сонда екі түсірілген биіктігіміз бір нүктеде қиылысты демек екі биіктіктің арасындағы бұрыш ол бізде екі жақты бұрышты береді сәйкесінше ал енді олай болса бастайық сонымен міне қимасын салу бәріңізге түсінікті болды деп ойлаймын енді осы жерде мына екі өлшемді кеңістіктегі осы бейнемен жұмыс жасаймыз енді мен оның ұзындығын кубтың қырының ұзындығын а деп алатын болсам Ә, онда бізде көріп отырғандарыңыздай о с бірдің ұзындығы бұл төрттен бір а түбір асты екі яғни диагоналінің жартысына тең а бір с деп отырғанымыз бұл кубтың несі болып тұр ғой ә, мынау бір қа, ә, жағын қарастырған кездегі сол жердегі квадраттың диагоналі болып тұр екен сонымен ә, бұл да тура осылай міне төрттен бір а түбір асты екі болды міне төрттен бір а түбір екі Сон мен көріп отырғандарыңыздай, бұл да 4-тен 1, а түбір асты 2. Онда бұл жерде көріп мынаның барлық ұзындығына келетін болса, онда бұның барлық ұзындығы 4-тен 3, а түбір асты 2 деген шығады екен. Ал енді келесі бізге не істеу керек? А 1 Q-дың ұзындығын табу керек. А, ол үшін мен бірінші А 1 О екі жүріктің ұзындығын тау Ол түбір астындағы А квадрат қосылған а түбір асты екі бөлінген екінің квадраты сонымен бұл а квадрат қосылған а квадрат бөлінген екі түбірдің астында сонда бұлдан а шығады түбірдің астында үш бөлу екі шығады екен сонымен біз а бір о екі штрихтың ұзындығын таптық ал енді бізде көріп отырғандарыңыздай мына бұрыштарға келетін болсақ бұрыш а бір q о ұқсас бұрыш Q O1 O2 штрих. Демек, онда бұл рұқсас болса, онда табандарының қатынасы көріп отырғандарыңызды 4-тен 3 ату ұрас текіні, 4-тен 1 ату ұрас текке бөлсек, 3 шығады, рұқсастық кейтсенті 3 кейтсен екен. Сонда мен бұны X деп белгілесем, онда бұл 3X қа тен болып отыр ғой. Ал енді ә, біз ao O 2 штрихті таптық. Енді келесі, онда AQ деп отырғанымыз, бұл неге тен екен? A Q, бұл төрттен үш а бір о екі штрих сонда төрттен үш көбейтілген түбір асты үш бөлінген екі мына жерде бізде ә, не болады а деген ә, қырының ұзындығы бар сонымен ә, көріп отырғандарыңыздай а бір q ұзындығы тең екен мінен бұл екеуі тең және бұл екеуі де өзара тең тең бейілі бұрыш болып тұр ғой бізде ә, енді осы альфа бұрышын біз қалай тапсақ болады альфа бұрышын табу үшін енді бізде міне а бір q ұзындығы белгілі мынаны мен а деп қойдым ғой а бір qю бұ а бір ә, енді ә, келесі q оның ұзындығы белгілі а бір оның ұзындығы белгілі олай болса косинустар теоремасын пайдаланайық осы жерде косинус альфа деп отырғанымыз а бір q квадрат қосылған q оның квадраты азайтылған а 1 10 квадраты бөлінген 2 еселенген А1-Q көбейтілген Q-O дейді. Енді А1-Q ә, бұны квадраттасақ, сонда бұл Q-O да бірдейді. Демек, онда бұл 2 еселенген үш бөлінген, үш екі, айтылған, A1, бұл 3 бөлінген 4, түбірдің астындағы 3 бөлі 2 көбейті А-ның квадраты азайтылған а 1 10 ұзындығы бұл 4-тен 3, А түбір асты 2 дейді. Сонымен, 4-тен үш а түбірасты 2-нің квадраты. Ал бөлімінде бұның 2 еселенген. Тұра осылай, 4-тен үш түбірасты 3 бөлінген 2а квадраты. Сұртында квадраты. Сонымен, мінеміна жазу алған өрнегімізді құшамдайық қазір. Бұны құшамдасақ, бізде не шығады екен қазір көрек. А, жалпы бұны қолмен де ықшамдауға болады сондықтан мен қазір бұл жерде бұндай өрнекті ықшамдауға калькьлютордың мәнін қолдана салдым сонымен косинусымыз үштен бірге тең екен олай болса жауабы альфа деп отырғанымыз неге тең екен ар косинус үштен бірге тең екен сонымен бұл бізде міне екі жазықтықтың арасындағы бұрышты табу жалпы бізде стерометрия есептері міне күрделі суретін салу күрделі болғандықтан жалпы бұл жерде ә, мынау бейнесі суреті барлығы көз алдарыңызға елестет деген ойдамын сонымен міне есептің берілгені міне тұр сонымен шығару жолы міне тұр.